Жүсіпбек Аймауытов атындағы Қазақ музыкалық драма театрында ерекше қойылым өтті. Екеуміздің қанымыз бір аттай әлеуметтік драманы мүмкіндігі шектеулі жандар сахнада кәсіби деңгейде алып шықты. Қандай қойылым болғанын тілшіміз айтып береді. Қызылжар өңірінен гастрольдік сапармен келген айрықша театр труппасы Аймауытов сахнасында өз өнерлерін ортаға салды. Өнер ұжымының ерекшелігі актерлердің барлығы да мүмкіндігі шектеулі және мылқау жандар. Олар кәсіби әртіс болмағанымен үш айда дайындаған пьесаны жоғары деңгейде сомдап шықты. По закону джунглей, если двое скажут слово за детеныша, щенок принимается в стаю. Кто скажет в защиту детеныша Ракши? Осы бүгінгі спектакль жаңағы театрдың жайлы біз үш жыл бойы жұмыс атқарған болатынбыз. Бірақ қаржыландыру ешқандай болмай, енді ақырғы үш айда біз ақпарат және қоғамдық даму министрлігінен және де азаматтық бастамаларды қолдау орталығын қаржыландырумен бұл жұмысымызды үш ай болды бастадық. Бұл театрда ерекше актерлар, денсаулығында ерекшеліктері бар. Театр құрамында 50-ге жуық актер жұмыс жасайды, 11 жастан 27 жасқа дейін. Екеуміздің қанымыз бір атты әлеуметтік драма. Киплингтің аңызға айналған әлеуметтік туындысы «Джунглилер» кітабы желісімен қойылды. Спектакльде бүгінгі күннің өзекті мәселелері көрсетіледі. Адамның қалыптасу жолындағы бөгеттер мен қиындықтарды жеңе білу. Қойылымда мылқау бала әлеуметтік шиеленісті суреттейді. Басты рөлді 21 жастағы Даниял Қанғожин сомдады. Мен спектакльде басты рөл Мауглиді ойнаймын. Маған қиын болды, бірақ мен тырыстым. Барлығы жақсы шығады деп ойлаймын. Үш айға жуық уақыт бойы біз балаларды актерлік шеберлікке, хореографияға, сахналық бейне, ими-шара тілі бойынша жұмыстарды үйреттік. Олар мен кәсіби мамандар жұмыс жасады. Ал бүгін балалар өнерлерін паш етуге дайын. Олар әрине кәсіби әртістер емес, бірақ сахнаға деген махаббаты ерекше. Қазақстанда ең алғаш айрықша театр гастрольдік сапармен бұған дейін еліміздің Нұр-Сұлтан, Қарағанды, Қостанай, Көкшетау және Семей қалаларында болған. Ерекше жандарға арналған спектакльді павлодардағы мүмкіндігі шектеулі көрермендер ыстық ықыласпен қарсы алды. Бақтынұр Бейсенбайқызы, Мөлдір Сағидолла, Әмір Ерланұлы, Ертіс ақпарат.